Жуырда Еуропарламент сайлау өтеді. Еуропалық қауымдастық Еуроодақ азаматтарын әлеуметтік Еуропаны қолдауға шақырды. Ширек ғасыр бұрын негізгі қаланған ірі еуропалық жүйе кедейшілікпен күрес мақсатын ұстанған 600 үкіметтік емес және азаматтық ұйымдарды біріктіреді. Бүгінде олар еуропалықтардың 4-тен 1 бөлігі, яғни 125 миллион халық әлеуметтік қиындықтардың шырмауынан шыға алмай отырғанын ашық айтуда. Әлемдік дағдарыс салдарынан миллиондаған еуропалықтар жұмыссыз жүр. Оларға төленетін жәрдемақы да соңғы уақытта мардымсыз болып қалды. Екі қолға бір күрек табу былай тұрсын, баспанасыз көшеде қалғандар да аз емес. Менің үйімде жұмысымда жоқ. Мен Бельгиялықпын. Қазір күнелтіп жатқан жерім осы. Еуропаның жүрегі Еуропарламенттің маңы. Оларда бәрі жақсы, ал менде соқыр тиын жоқ. Мен еріккенен жәрдемақы сұрап тұрған жоқпын. Өйткені қазір Еуропада жұмыс табу мүмкін емес. Қатаң үнемдеу шаралары ауқатты елдердің де экономикасын әлсіретті деп санайды кедейлікпен күрес жөніндегі еуропалық қауымдастық. Дағдарыс тек Греция, Испания мен Италияны ғана емес, Германия, Швеция және Финляндияны да тығырыққа тіреуде. Еуроодақ құрамындағы барлық елдер кедейлік мәселесінен арыла алмауда. Әлеметтік жағдайдың одан әрі ушығып бара жатқанын статистикалық мәліметтерден көруге болады. Егер 4 жыл бұрын Еуроодақта тек 84 миллион кедей кепшік болса, қазір олардың саны 125 миллионға жетті. Немесе еуропалықтардың 25%-ы. Тағы 6 миллион халық олардың қатарына қосылу алдында тұр. Сарапшылар күмән келтіргенмен, ондаған азаматтық үкіметтік емес ұйымдар, аймақтық бірлестіктер жақында өтетін Еуропарламенттік сайлау арқылы әлеуметтік саланы серпілтуге, айтарлықтай ықпал етуге талпынып көрмек. Нұрлан Жақыпбеков, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Брюссель, Бельгия.